5-ci qantar Almaty ortalıq alan. Tuğra osudan 2 yıl burun os alanda bebit keruge çıkkan kança azamat biz terörist emespiz degen plakat ustap tur oqqa ustaldı. Kinalisinen kinasizdigi martindardın köbini derligin bilip aytti dep tanırdı. Her vaqtlardın köbini sottadı. Bugün sol kandı qantarda oq kuskan azamattardın jaqındar men bir top qoğan belsindiler ortalıq alanga gelip martindar qarnap quran bağıştadı. Оққа құшқан азаматтарды еске алу шарасына билік тарапынан ешкім қатыспады. Тек құзыретті орган мен әкімшілік қызметкерлері сырттан ғана бақылап тұр. Біз террорист емеспіз. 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 Bilsin, bunlar oq atu arqılı, azamattardın ömürin kıyu arqılı, kurbandıkta şalu arqılı küresti toxtata almaydındığın. Adliyet yolunda küresti kaçanda birge bolay. Toptasay, azramay, aranda atuğa, yanday her türlü zikke saluğa көмбек жол бермек. Биз бир тутас болу аркылуу гана максатыбыз бар. Биздин максатыбыз адилетти, демократиялык Казакстан орнотуу. Солай гой. Солай. Биз соган жетебиз. Жетебиз. Назарбаев да, Токаев да, аны колдоочулар да келмешке кетеди. Биз соган сенебиз. Бейбит жерге катышып, канды каңтардын касабынан, кош жанарынан айырылган Ермек Абдирешев. Қаңтардың шынай бағасы қазіргі билік тұрған кезде берілмейді. Кезде 238 адам өлді. Әбден лайық еді деп пікір айтып жатыр. Сіз қалай ойлайсыз? Бұл күнді бір белгілеп атауға жетпеді ме? Әлде керек емес пе? Қалай ойлайсыз? Әрине. Енді қан төгілгендіктен бұл жерде жаңағы өзінің өмірін елім деп қиған адамдардың аруағын қолдап соларды еске алып жүру үшін әрине сол қаңтар күніне енді ертең ғой 6-шы қаңтарда ғой қырылған 200-ден астам батырларымыз сол күнді әрине жаңағы атап өтетіндей бір соған статус берген дұрыс деп ойлаймын. 90, 16 90 сияқты, сол сияқты жасау керек деп ойлаймын. Бүгін дәл қазір олай болмаса болашақта болады деген сенім бар ма? Енді қазіргі биліктегі адамдардың бәрі отырған кезде ол болмайды ау. Бұл күн қаралы болып жариялану керек еді. Қара халықтың ғана қайғысы деп тастап қоймай, әкімдік болсын, үкімет болсын, бірге бөлісу керек еді деген марқұмдардың ата-аналары мен жесірлері билікке өз талаптарын айтты. Рахмет сіздерге, үстіп бізді елеп ескеріп, қаңтарды шығарып жатқандарыңызға. Осы қарапайым. Ана баланы. Үншек, бері қарата келші, бері қарата. Мұнараға келші, мұнараға. Ана көрінбей қалып тұр, мұнасы көреді. Мына сол балансы көреді, көрінбей қалып. Бері қарата келші. Нақты келгенде бұл күн қаралы болып жариялану керек еді. Қаралы күн болу керек еді. Осылай бұл ғана халық қана емес келіп қиналып жылайтын. Қасымызда әкімдік болу керек, үкімет болу керек еді. Жақтап тіреу болып қасымызда ұстап тұру керек еді. Бірақ оның ешбірі жасалмай жатыр. Алда жасалады деген үмітіміз бар үкіметтен. Сіздерге мол рахмет осы жасап жатқан ізгі істеріңіз қабыл болсын. Марқұмдарға жасап жатқан тәртіптеріңіз қабыл болсын. Сіздерге де соңын айтамын. Бүгін қаңтарда, екі жыл болды. Бұл баршамыз үшін де оңай емес. Сіздерді көріп, тіпті көзімізге жас алмай тұру бұл мүмкін емес. Мынау Назарбаевты құрған жүйесі құлау үшін, құру үшін енді қанша қазақтың қаны төгілу керек дәл осы жерде? Қанша адам жазықсыз түрмеге қамау керек? Қаншама адам міне қанша тұр, қаншама үй қаралы отбасы бұған бүкіл қоғам кінәлі. Қаншама азаматымыз азапталды, түрмеде отыр, әлі қамап отыр. Ал мына билік
билік білгенін істеп атыр әлі. Назарбаев әлі жүр тайраңдап. Бұл биліктің қателігі барлығы не болса да. Сіздерге көңіл айтамыз, сізді не айтарымызды білмеймін. Бірақ тас түскен жеріне ауыр дейді ғой, жанымыз ауырып тұр. Мынау Тоқаевтың жүйесі, Назарбаевта қалған билігі әлі күнге дейін қатты қысып жатыр. Әлі күнге дейін елім жерім деген азаматтарды түрмеге тоғытып жатыр. Шектеп үйден шығармай отыр. Бұл билікті қорқақтық көрсетеді. Осыдан тура 2 жыл бұрын қаңтарға дәл осы алаңға бұл азаматтар өлеміз деп келген жоқ. Мынау Назарбаевтың жүйесі 30 жыл құрған билігі құласын, шынайы демократиялы тәуелсіз елге жетсе екен деп келді. Бұл азаматтардың барлығы батыр. Уақыты келгенде, шыны уақыты жеткен кезде міндетті түрде барлығы оқталатын болады. Міндетті түрде. Ал біз сіздерді қолдаймыз әрқашан да. Рахмет, қосыламыз. Арулар. Бізге оңай емес, жас-жас балдарымыздан айырылдық. Ешбір кінәсі жоқ, жас-жас. Менің ұлым 22 жаста, Максының ұлы 24 жаста. Енді артынан ұрпақта қалған жоқ, Максының баласын артынан ұрпақта қалған жоқ. Айтып жеткізе алмаймын, мына билік дұрыс жасаған жоқ. Ұрсын, соқсын, қамасын, бірақ атпау керек еді біздің балдарды. Атпау керек еді. Қазір біз балаларымыздан айырылып қанжылап отырмыз. Шын айтсақ, даже бізге көңіл айтып, бір көңіл бөліп мақсылер деп бізді елемейді әрбірден соң. Қазір даже су сұраса қанша адам жылап, бастарымыз ауырып, давлениелері көтеріліп отыр. Ана охрананың қасына барып су сұрасам, су жоқ дейді ғой, су жоқ. Не үшін скорый тұр, бір тал тамшы су жоқ. Дәрімізді шамай қазір ғана іштік. Мен балам 27 жасар, үйленемін деп дайындалып отқанбыз 27-23 жылы. Жазықсыздан жазықсыз, машинасында келе жатқан кезде 40 оқпен атады. Машинасына 40 от ату деген ол деген аяусыз өлтіру деген сөз. Мысалы, қолында ешқандай қару жоқ. Неге атады? Қазақ қазақты атады дегенге мен сенбейтін едім. Действительно атты ғой. Ал мен өмірде ешқашандай митинг, ешқашанда осындай нелерді көрмеген өмірде прокуратураның алдына, акиматтың алдына барған емеспін. Қазір менің күйеуім бір бала жерде жатқан баланы құтқарған үшін террорист атанып отыр. И өліп қалды. Өліп қалғанның өзінде де статьямен 272-269-ші екі статьямен сотталды. Қазір өлген үшін тергеу тоқталды, тоже, бірақ статья әлі алынған жоқ. Ешкім көмектесіп жатқан жоқ, ешкім неғып жатқан да жоқ. Сонда қазақтың баласын құтқарған үшін өліп кетті. Жүрегінен тиіп, артынан жүрегі шықты. 2 жыл бойы хабар алмаған акимат кеше 4-ші қаңтар күні шақырып алып, сен ертең барма. Барма алаңға, плакат ұстама, қалмап тастайды, митингке барма дейді. Мен митингке барбатқан жоқпын. Мен тек қана еске алу үшін, құран бауыштау үшін келіп жатырмын. Үйде үш баламды жылатып тастап кеттім. Әкелерін әлі күнге дейін сұрайды. Сонда еш бір мерекеге кеше 31-ші желтоқсанға келіп, балаларыңа мынау әкелерінің орнына деп сыйлық әкелудің орнына жоқ. Олар тек 4-ші қаңтар күні звондап тұр. Алаңға барма, митингке барма, плакат ұстама, қамайды, қамасын мені, мені қамасын. Мен үш баламен бірге қамасын онда. Уже қалатын түгіміз қалған жоқ. Атсын, қаматып айтасыз, ат тастады ма, атсын бізді де апарып. Енді ғана мен үш баламды атсын. Балашағанмен ылғи алдауда жүре бергіміз келмейді. 30 жыл итак алданып келдік қой. Әне міне жақсарайын деп жатыр. Ойбай керемет болайын деп жатыр. Ондай құрғақ сөз керегі жоқ. Әділдік болсын, шындық болсын. Тек қана бізге шындық керек, әділдік керек. Өкімет адалынан билеп, адалынан осы шығарсын. Елі болмаса бізді атсын. Мен міне, мен өзімді атсын. Мен елім үшін құрбанмын. Қазақ халқына жағдай жасасын. Елге жасасын, басқа жаққа жасамаса да қазақ халқына жасасын.